бәріңізге ассалаумағалейкум сіздермен керек арнасы диетолог ұзақ өмір сүргісі келетіндерге арналған тамақтану ережесін ұсынды диетолог лекси эндикот ұзақ өмір сүргісі келетіндер сақтануға тиісті диетаның бейс ережесін келтірді ол тамақтанудың денсаулыққа қалай әсер ететінін түсіндіріп жүз жасағандардың үлгісімен диетаны өзгертуге кеңес берді диетолог көгілдір аймақтар деп аталатын тамақтану ережелерінің зерттеулеріне сүйенеді әлемде көп адамдар осы әдіс арқылы жүз жастан асқан көгілдір аймақта тамақтану әдеттерін ұстану ұзақ өмір сүруге және өмірдегі энергияны үнемдеуге көмектесетін ескі әдіс болып табылады ол жүз жылдықтар арасында ешқашан кездеспейтін бес тамақтану әдетін атады біріншіден диетолог аштық сезімін сезінуге және артық тамақтануға ықпал етуге мүмкіндік бермеу үшін тіске басарларды тұтынуға кеңес берді көк аймақтардың бірінде акинавада жапонияда 80% пайыз тойғанша же деп аударылатын хара бу деп аталатын тәжірибе бар әрбір тамақ алдында бұл сөйлемді айту оларға көп тамақтан тамақтанбауды еске салады бұл акинавалықтарға аштық пен қанықтылық туралы дененің сигналдарын пайдалануына мүмкіндік береді екіншіден ол өңделген тағамдардан бас тартуға және табиғи көкөністер мен тұтас жемістерді таңдауға кеңес береді өңделген азық түліктер бірнеше себептерге байланысты зиянды оларда қант тұз май калориялары жоғары және маңызды дәрумендер минералдар ақуыз жасынық су және фитонутриенттер жетіспейді оның айтуынша көгілдір аймақтардың тұрғындары толық өңделмеген қанықтыруды арттыратын және құрамында маңызды микроэлементтер бар тағамдарды ғана жейді үшіншіден көк аймақ тұрғындары сирек ішетін алкогольден бас тартуға кеңес береді алкоголь сүт безімен бауыр ісігі сияқты кейбір қатерлі ісік түрлерінің қаупінің жоғарылауымен және мезгілсіз өліммен байланысты деп түсіндіреді сонымен қатар диетолог жануарлардың ақуызын жеудің маңыздылығын атап өтті көк аймақтардың тұрғындары етті рационнан шығармайды бірақ оны салаттар немесе көкөністер сияқты өсімдік тағамдарының көп мөлшерімен біріктірген жөн көптеген көк аймақ тұрғындары рациондарына ет балық жұмыртқа және сүт өнімдерін қосады дейді диетолог толықтырғандай тәттілерді мерекелерде немесе ерекше жағдайларда ғана тұтынады сіз десертті ұнататын болсаңыз жүз жылдықтар жасайтын әдіспен оның орнын толтыратын тәтті құмарлықты қанағаттандыратын жоғары талықты жемістерден ләззат алыңыз деп кеңес береді ал сіз ұзақ өмір сүру мақсатында қандай тағамдарды жиі тұтынасыздар немесе өзіңізді қай тағамдардан шектейсіз төменде осы жайында өз ойыңызды қалдыра кетуіңізді сұраймыз назарларыңызға рахмет денсаулығыңыз мықты болсын